Қайырлы күн, құрметті көрермен. Алматы облысы өңірлік коммуникациялар қызметінің ұйымдастыруымен подкастымызды бастаймыз. Бүгінгі біздің ерекше тақырыбымыз Алматы облысының жаңа нышаны, оның мәні және өңірдің болашағындағы рөлі жайлы талқылайтын боламыз. Сіздермен қауышқанымызға қуаныштымыз. Студиямыздың қонақтарымен таныс болыңыздар. Алматы облысы сәулет және қала құрылыс басқарма басшысы Болат Аманжолұлы және Алматы облысы ішкі саясат басқармасы қоғамдық саяси ахуалды талдау және болжау бөлім басшысы Жұмаш Шыныбекқызы. Құрметті қонақтарымыз, қош келдіңіздер. Қош көрдік. Енді осы жаңа нышанды жаңартудың қажеттілігімен ең алғашқы сұхбатымызды бастасақ, бізге сәттілік. Неліктен Алматы облысының нышаны дәл қазір ауыстыру қажеттілігі туындады және бюджеттен қаражат бөлінді ме? Сұрағыңызға жауап берейін. Алматы облысы мен Жетісу облысының бөліміне байланысты өңірдің бірегейлік ескере отырып, жаңа өңірлік нышанын бекіту қажеттілігі туындады. Облыс әкімдігі, Қазақстан Республикасы мәдениет және ақпарат министрлігі негізінде алгоритм әзірлеп, Алматы облысы әкімдігі өңірлік нышан жобасын әзірлеп, бойынша конкурс жариялады. Конкурс жариялаған мерзімі 17 ақпан мен 17 мамыр аралығында өтті. Конкурс жариялаған кезінде Алматы облысы әкімдігі тарапынан жұмыс тобы құрылып, сол жұмыс тобы нәтижесінде арнайы эскиз таңдалып, сол эскиз Қазақстан Республикасы президент әкімшілігімен келісілді. Бүгінгі күні алгоритмге сәйкес жұмыстар жалғасын табады. Ал қаржыландыру жағына келсек, мемлекеттік бюджет тарапынан қаржыландыру болмайды. Ал бұрынғы нышан қазіргі заман талабысынан неліктен әлсіз болды? Бұрынғы нышан енді өзіміз білеміз, бұрынғы Жетісу облысы мен Алматы облысының құрамындағы бір нышан болды ғой, бір герб болды. Қазір енді Жетісу облысы бөлінді. Жетісудың бірінші гербтің айырмашылығы Жетісуды толығынан қамтып, Жетісуды айтып кету мәселесі болған. Және гербтің ішінде Жетісудың 7 деген санға қатты көңіл бөлінген. Содан кейін грифонды жасаған. Түсі енді әдемі, ол кездегі авторды да тоже білеміз. Хамза Кекимов деген талантты суретші жап-жақсы жұмыс жасалды. Бірақ та кейіннен осы 3 жыл бұрын Алматы облысы Жетісу облысынан бөлінгеннен кейін Жетісудың жартысы сол жақта қалып қойды. Және де біздің Алматы облысқа жарасатын өзіміздің символикалар бар ғой енді. Алмамыздан бастап, алтын адамымыз бар, хан тәңірі бар, Алатау сілемі бар. Өзімізде де жақсы жерлер көп. Әр герб, әр өңірдің расшифровкасы десе болады. Соларды талқылап, соларды түсіндіретін символика болу керек болды. Сол себептен бұрынғы гербіміз қандай болса да, жақсы болсын, жаман болсын. Қазіргі гербіміз өзіміздің Алматы облысының расшифровкасы деп қаралды. Сол себептен бағанағы айтылғандай түсі әрине жақсы болды. Ол гербтің біздің Қазақстан гербі негізі әдемі герб қой. Ана гербте кішкене Қазақстан гербіне ұқсайтын түстермен жасалған үлгісі болды. Қазіргі гербіміз ол да өзінің орнын табады деп ойлаймыз. Қазіргі герб қазіргі Алматы облысының толық мінездемесін беріп тұрған герб болып тұр қазір. Ал жаңа нысанды жасау процесі қалай өтті? Жасау процесі, нышанның. Жаңа нышан процесі енді заңнамаға сәйкес өтті, алгоритм бекітілді. Сонымен қатар жаңа алдында айтып шыққандай, осы жылдың 17 ақпан мен 17 мамыр аралығында конкурс жарияланған. Конкурсқа бірнеше адамдар қатысты. Соның ішінде ең үздігін осы критерийлерді көрсеткен сәйкес бір эскизі таңдалып, жаңа тағы да айттым, Қазақстан президент әкімшілігімен келісілді. Енді бүгінгі күні осы қазір нышанды біз қоғамдық талқылауға жібереміз. Одан кейін облыстық мәслихат арқылы шешіммен бекітіліп, әзірленіп, соңғы эскизі қолданыста болады. Ал жаңа нышанда бұрынғы нышанмен салыстырғанда қандай негізгі элементтер қамтылған? Қазіргі нышанда бұрынғыға қарағанда алтын адам
алтын адам гербтің орталық алаңын алып тұрған алтын адамның бас киімі. Алтын адам басында өзіңіз білесіз, жаңағы арқар, таутеке, садақтың ұштары, сондайлар қазір бүкіл Қазақстанның символикасын білдіретін элементтер, алтын элементтер осы алтын адамның бас киімінің ішінде көрініп тұр. Одан бөлек астында Алматы облысы деген жазу ағаштың тамыры сияқты төменнен чаша дейміз ғой, сондай ыдысқа ұқсайтын формаға Алматы облысы жазылғанда, сол өмір ағашы деп атасақ болады. Өмір ағашынан жәнегі бас компоновка жасалып, содан кейін одан басқа да және тау төбе жағында шаңырақ, ортасынан күн тәрізді сәулелер уық сияқты жан-жаққа тарайтын күн сәулесі. Өзіңіз көрсеңіз, көңіл бөліп қарасаңыз, күн сәулесін айтып тұрады. Енді сары цвет деген өзіңіз білесіз, ол енді байлықтың, молшылықтың түсі ғой. Көгілдір аспан түстері ол бейбітшіліктің түсі. Біздің туымызда да, гербімізда да бейбітшілік түсі негізгі түс болып есептеледі. Алматы облысында жәнегідей техниканы пайдаланып, сол техника арқылы соны жеткізген мүмкіншілік пайда болды да, сол мүмкіншілік орындалды деп есептеймін. Сол жаңа нышанның айналасында табиғаттың белгілерін кездестіруге болады дейді, сол жайлы. Иә, табиғаттың белгілері, енді өзіңіз білесіз, бүкіл халық біледі, бүкіл дүние жүзі мойындап жатыр. Апорт, Алматы, алма біздің Алматы төңірегінде пайда болған екен, Алатауда. Содан кейін тюльпан дейміз, тюльпан тоже біздің жерде пайда болған. Енді қазір басқа жерлерде, басқа шетелдерде көрсетіп те жатыр, оларды пропаганда жасап жатыр. Ал біз өзімізде бар нәрсені Алматы облысы жасамай кетпеуге мүмкін емес болды. Сондықтан жасап көрсеткеніміз дұрыс деп есептеймін. Сол жаңа нышанның эмблемасы, түстері мен формасы нені білдіреді? Түстері, мынау мысалы бағана айтылған ыдыс дегеніміз молшылықты білдіреді. Жұмыр дөңгелегіміз тұтастықты білдіреді, ауызбірлікті білдіреді. Сары түстеріміз молшылық пен байлықты білдірсе, көгілдір түстер ол бейбітшілікті білдіреді. Сонда бәр суретшілердің, әшекей жасайтындардың бәр техникасы осы біздің нышанымызда қолданылған. Жаңа нышан өнердің болашағында қандай рөл атқарады? Енді Болат Мажоршың сөзіне қосылай отырып айтайын дегенім, шынымен де қазіргі жаңа нышан біздің Алматы облысында өте үлкен рөлді атқарады. Өзінің ерекше бір бренділігін білдіреді. Туризм саласында, білім саласында және басқа кәсіпкерлік саласында өте бренд болып саналады деп ойлаймын. Әр мысалы тауарларға неге сол өндіріп нышанды несі белгісі көрсетеді деп ойлаймын. Жаңа нышан сіздер үшін нені білдіреді? Жаңа нышан өзіміздің егемендікті деп айтсақ болады. Мысалы Қазақстанымыз егемендік алғалы бүкіл Қазақстанның гербі мен Қазақстан туы үлкен деңгейде қарастырылып, үлкен деңгейде орындалса, қазір енді облыстар жаңа құраммен жаңа бөлініп шыққан облыстардың өз символикасы, өзінің танымал жерлерін көрсете отырған мүмкіншіліктерді көрсетіп, сонда Алматы облысының нышаны басқа облыстардың нышанына ұқсамауға тиіс. Біз Қазақстанның ең бір белсенді облысымыз ғой, енді Алматының төрі дейміз. Сөйтіп мақтанамыз. Сол себептен Алматы облысының нышаны басқа облыстардан кем емес, басқа облыстармен бірдей болатындай, олардан нашар төмендеу болмайтындай амбициялық сондай жоспарымыз болды да, сол орындалған сияқты. Жұмашсың сіз үшін не білдіреді? Енді мен үшін тағы да Болат Аманжоловның сөзіне қосылай отырып айтайын дегенім, біздің жаңа нышан ол Алматы облысының ерекше табиғи мәдениетін көрсетеді деп ойлаймын. Сонымен қатар табиғи ерекшеліктерін көрсетеді. Ал енді
басқа облыстарға қарағанда шынымен де біздің жаңа нышан, біздің облыстың жаңа нышанымыз өзінше ерекшеліктер, таңбалар көп. Осы тұрғыдан құрметті көрермен, бүгін біз тек бір таңбаны емес, тұтас бір өңірдің рухын, тарихын және келешекке деген сенімі туралы сөйлестік және ашығырақ тоқталдық деп ойлаймыз. Осы тұрғыдан Алматы облысының жаңа нышаны бұл тек белгі емес, бұл ұрпақтар үндестігі деп айтамыз. Қонақтарымызға алғыс білдіреміз. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар. Рахмет, сау болыңыздар.